ондай ниет болған жоқ, біреуді ұрып қоямын, өлтіріп қоямын деген. Сөйтіп барған кезде төбелес басталды, төбелес арасында короче пышақ ұрып қойдым мен. Сөйлеп тұрған жігіттің аты жөні Өміржан Рахмет. Қарашаның 10 күні түнде Нұрсұлтанда Жанболат Ағаділ кісі қолынан қаза тапқан соң іле шала ұсталған үш күдіктінің бірі. Мына видео оқиғадан бір күн өткен соң тараған. Бірақ видеоның қайда жазылғаны, кім түсіргені, әр әлеуметтік желіге кімнің таратқаны анық емес еді. Ұсталған соң адвокатмен 5 күннен кейін 16 қарашада ғана кездескен Өміржанның сөзінше, мәлімдеме полиция ғимаратында жазылған және тергеушілер босатыласың деп алдап түсірген. Жауап алып болғаннан кейін Өміржанды басқа бір бөлмеге кіргізеді. Сол бөлмеде оның түсінігі бойынша бастықтар отырды дейді. Яғни 50 жастан асқан 3-4 адам отырды. Сол кісілер айтты дейді. Яғни қазір бейне камераны Ағаділ Жанболаттың жанұясынан кешірім сұрайсың, және сіздің мән-жайын осылай-осылай болды деп айтасың. Сонда сені қазір жібереміз дейді. Мен әрине қарсы сұрақ қойдым. Сіз адамның өліп отырғанын біліп отырсыз, қалай сіз олай айтасыз десем, мен адамның ол кезде өлгенін білген жоқпын дейді. Видеоның монтаждалғаны байқалады. Оны сөйлеушінің әр сөзі аударылып, мәтінмен жазылғанына қарап аңғаруға болады. Адвокаттың ойынша, бұл видео тергеуге емес, әлеуметтік желіге оқиғаға күмән келтіріп, түрлі сұрақ қойып жатқан көпшілікке арналған. Ол прокуратурадан видеоны желіге кім жүктегенін анықтауды сұрайды. Жанболат Ағаділдің өліміне қатысты істі Нұрсұлтан қалалық полиция департаментінің тергеушілері қарап жатыр. Адвокаттың айтуынша, Өміржан Рахмет оқиға болған күні ұсталған және одан кейін тергеу изоляторында болған. Бірақ полиция департаменті бұл видеоның кімнің түсірген және желге қалай жүктелгенін білмейміз деді. Видеоның желіде жүргеніне 5 күн өтсе де Ішкі істер министрлігі ешқандай мәлімдеме жасамады. Азаттық сауалдарына да жауап бермеді. Белгілісі, министрлік тергеу аяқталмай жатып, күдіктілердің кінәсі дәлелденді деген. Вина подозреваемых в настоящее время доказана совокупностью собранных по делу доказательств. Адвокат Занкер Абзал Құспанның сөзінше, алдын ала осындай видеоның тарауы қылмыстық істің әділ тергелуіне кедергі келтіреді және кімнің жазықты екенін сот қана анықтайды. Заңды күшіне енген соттың үкімі болмайынша, ешбір азаматты кінәлі деп тануға болмайды. Бұл жерде орын алып отырған жағдай елді тыныштандыру үшін жасалып отырған әрекет екендігі түсінікті, яғни тергеу процесіне белгілі бір жағдайда саясат араласып отыр деп есептеймін. Жанболат Ағаділдің қазасына байланысты барлығы 3 адам ұсталған. Жанжалдың нақты неден шыққаны айтылмайды. Жанболат ақпан айында Нұрсұлтан абақтысында жұмбақ жағдайда көз жұмған азаматтық белсенді Дулат Ағаділдің ұлы. Ол әкесінің өлімінен соң билікті елдегі саяси жүйені жиі әрі батыл сынап жүрген. Нұргүл Тапаева, Ержан Амірханов, Азат Ньюс.